Жерге иелік ету бұрынғыдан оңайырақ болу керек. Мәжілісмендер осындай өзгеріс енгізілген жылжымайтын мүлік туралы заң жобасын мақұлдады. Бұл жер аламын деушілердің жұмысын айтарлықтай жеңілдетуі тиіс дейді цифрлық даму министрлігі. Себебі бұл қызметті бүгінде қағаз бастылық жайлаған. Жер халыққа қолжетімді болу үшін үкімет арнайы ақпараттық жүйе әзірлепті. Цифрлық кадастр арқылы азаматтар өзіне ұнаған бос жерді таңдай алады. Ары қарай тұтынушының арызы жауапты мекемелерге жолданып, келісіледі. Кейін тұрғындар өз өтінішінің қай сатыда екенін электронды үкімет порталы арқылы бақылап отырады. Сондай-ақ, бұған дейін азаматтар өз иелігіндегі жерге және ондағы жылжымайтын мүлікке бөлек құжат дайындайтын еді. Енді барлығын бір құжатқа сыйдырып рәсімделмек. Сәулет органдары өтініш келіп түскеннен кейін сұратылып отырған жер учаскесінің бас жоспарға және орналастыру жоспарларына сәйкестігін нысаналы мақсаты бойынша беру мүмкіндігін айқындайды. Сонымен бірге қолданыстағы инженерлік коммуникацияларды көрсете отырып жер учаскесін бөлу схемасын дайындайды.